Ақтөбе тұрғыны Ян Липеридидің ұлты грек. Ол ұзақ жылдар спорт медицина саласында еңбек еткен. Қазір жерлікті Эллада грек ұлттық мәдени орталығының мүшесі. Айта кету керек, аталған орталық этносаралық татулықты дәріптеуде тынымсыз жұмыс істеп келеді. Тағдырдың жазуымен осында қоныс аударған гректер де өзгелер секілді кең қолты қазақ жерінен сая тапты. Бүгінде тілі мен мәдениетін өз деңгейінде дамытып отыр. Жуырда жексенбілік мектепті ашқан. Ян Липериди негізінен қазақ жеріне Грузиядан келген, жоғары медициналық білім алып, орыс қызы Алитамен шаңырақ көтерді. Ерлі зайыптылардың екеуі де дәрігер, зейнетте. Олардың кәсібін қазір ұрпақтары жалғастырып отырған жайы бар. Жұптасқан зейнеткерлер қарап отырмай, қоғамдық жұмыстарға да бір кісідей атсалысады, көңілдері де үнемі жайдарлы. С очень раннего возраста познала вот эту казахскую культуру. Бала кезімнен қазақтармен етене араластық. Жеті жасымда қазақша ән айттым. Қазақтың ұлттық биін де биледім. Ауданнан облыс орталығына келдім. Кейін осы қалада өзімнің болашақ жарым, қазіргі отбасының ұйтқысы, яғни екеуміз шаңырақ көтердік. Ян Николаевич пен Алита Гуревнаның шаңырағы интернационалды отбасы деуге болады. Себебі ұлы қытайлық аруды баққысы етіп қолына қондырып отыр, ал қызы орыс жігітіне тұрмысқа шыққан. Олардан төрт немере мен бір шөбере сүйіп отыр. Осы қазақ жеріне келіп өсіп өндім, елге қызмет етіп сыйлы болдым. Маған тарихи отаныңа қайтасың ба дегендер де болды. Оларға жоқ деп жауап қатамын. Өйткені барлық жеткен жетістігім қазақ ұлтымен байланысты, дейді ол. Ассамблея сыграла огромную роль. Ассамблея біздің елімізде тұрып жатқан мыңсан ұлттың басын біріктірді. Біздерге тарихымызды білуге, тілімізбен мәдениетімізді терең ұғынуға, өзімізді тануға кең мүмкіндік жасады. Ян Липериди 80-ге таяса да өзін сергек әрі тың сезінеді. Жолдасы екеуі достық үйі жанындағы этнобірлестік жұмысына араласуды қазіргі міндеттеріне алған. Білгенін жастарға үйретіп, өткен өмірден естеліктер айтады. Бірлік туы адал еңбекпен және отанға деген сүйіспеншілікпен келеді дегенді қос қария берік ұстанады. Нұргүл Қонақбаева, Александр Степаненко, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден.